Тамызда Қазақстан азаматтары Конституция күніне байланысты қосымша бір күн демалады. Ата заң мерекесі 30-шы тамыз жұмаға сәйкес келіп, демалыс 1-ші қыркүйек жексенбіге дейін созылады. Жалпы тамызда аптасына 5 күн жұмыс істейтіндер 10 күн демалады. Аптасына 6 күн жұмыс істейтіндер де 30-шы тамыз жұмада демалады. Бұл ретте сенбі 31-ші тамыз жұмыс күні, ал жексенбі 31-ші қыркүйек қайтадан демалыс күні болады. Осылайша 6 күндік жұмыс аптасында жұмыс істейтін Қазақстан азаматтары тамызда небәрі 5 күн демалады. Қазақстанда тамызда Конституция күнінен басқа бірқатар атаулы даталар атап өтіледі. Тамыздың 1-ші жексенбісі 4-ші тамыз көлік қызметкерлері күні, 10-ші тамыз абай күні, тамыздың 2-ші жексенбісі, яғни 11-ші тамыз құрылысшылар күні, 18-ші тамыз шекарашылар, тамыздың соңғы жексенбісі 25-і шахтерлер күні, 29-ші тамыз семей ядролық сынақ полигонының жабылу күні.